Балдар, сәлеметсіңдер ме? Бүгінгі біздің алгебрадағы тақырыбымыз алдыңғы сабақта өткен бір мүшелер және оларға амалдар қолдану, бір мүшенің дәрежесі және стандарты деген тақырыптың екінші сабағы. Біз бүгін бір мүшелерді көбейту және көбейткіштердің көбейтіндісі түрінде көрсетуді білетін боламыз. Бір мүшелерді көбейтуді орындауды және көбейткіштердің көбейтіндісі түрінде жазуды меңгеретін боласыңдар. Мына видеоны өз беттеріңше қарап аласыңдар, асықпай отырып, және мына жердегі бір мүшелерді көбейткенде, бір мүшені дәрежеге шығарған кезде қандай амалдар орындалатындығы түсіндірілген. Қазір мен сендерге бірден бүгінгі орындайтын тапсырмаларыңа нұсқау көрсетемін. Мысалы, мына бірінші тапсырма: көбейтуді орындап, мәнін бос ұяшыққа жаз дейді. Бұндай тапсырманы біз алдыңғы сабақта да орындаған болатынбыз, кітаптағы тапсырманы үй тапсырмасы ретінде орындадық қой. Яғни әуелі сан коэффициенттерді көбейтіп аламыз, 3 пен 4, -4-ті көбейтіп аламыз. Одан кейін б, мына жерде басқа б жоқ, яғни ц, тағы басқа ц жоқ, сондықтан б, ц-ны тіркей саламыз. Яғни мына жердегі 6 жауаптың біреуін белгілей аласыңдар деп ойлаймын. Келесі екінші тапсырмада дәрежеге шығар дейді. Бұл жерде қазір мен мына жерге жазып көрсетемін. Жақшаның ішінде бізде сан көбейткіште бар және x, y деген әріптер дәрежелерімен бар. Бұл жерде балдар, мына берілген өрнекті кубтау үшін -2-ні кубтаймыз бірінші. Одан кейін келесі тұрған екінші көбейткішіміз x-тің 4 дәрежесін кубтаймыз. Яғни жақшаның сыртына 3 дәрежені жазамыз. Ары қарай көбейту, келесі әріп көбейткішіміз бізде y квадрат, оны да кубтаймыз. Енді -2-нің кубы дейді. Теріс санды кубтағанда теріс сан шығатындығын айттық, яғни тақ дәрежелегенде теріс сан шығатынын айттық. -2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтесіңдер, мына жерге жазамыз. Ары қарай x дәрежені дәрежелеген кезде дәрежелер не істейтін еді? Көбейтіледі, яғни 3 пен 3-ті көбейтіп мына жерге жазасыңдар. Келесі y, мына ішкі 2 дәрежемен сыртындағы 3 дәрежені көбейтіп, оны да мына жерге жазасыңдар. Яғни мына 4 жауаптың біреуін белгілеулеріңе болады. Келесі дұрыс теңдікке әкелетін бір мүшені таңда дейді. Екі көбейткіштің біреуі тұр, екінші көбейткіш белгісіз және көбейтіндінің мәні бар. Яғни 5c 4 дәрежедегі d-ның квадратын мына өрнектердің қайсына көбейткенде 35c 7 дәреже, d 10 дәреже аш шығады дейді. Енді сан көбейткіштен бастаймыз. Мына жерде 5, 35 болу үшін нешеге көбейтеміз 5-ті? Міне 7 деген коэффициенттер дайын тұр. Келесі, мұнда c 4 дәреже, ал көбейтіндінің мәнінде c 7 дәреже. Неше дәреже жетпей тұр c-да? Сол дәрежені таңдайсыңдар. Келесі d квадрат тұр, яғни d-ның 2 дәрежесі, анда d-ның 10 дәрежесі шығу керек. Неше дәреже жетпей тұр d-да? Сол дәрежені таңдаймыз. Және мына жерде h бар, а мына бірінші көбейткіште h жоқ. Сондықтан міндетті түрде h болу керек деген сөз, екінші көбейткіштің ішінде. Яғни бұл сендерде бірінші немесе үшінші жауап нұсқаларының біреуі болуы мүмкін деген сөз. Мұнда өрнекті ықшамдап бос ұяшықты толтыр дейді. Бұл жерде енді бізде бірінші жаңағы көбейткішіміз жақшамен тұр, сыртында квадрат, сондықтан бұл жерде бірінші көбейткішті квадраттап аласыңдар. Яғни жақшаның ішінде тұрған алдымен -3-тен 2-ні квадраттаймыз. -3-тен 2-ні квадраты, жаңағы алдыңғы тапсырмадағыдай ғой. -3-тен 2-ні квадраттаймыз. Көбейту, ішінде тұрған a-ны квадраттаймыз. А-да дәреже жазылып тұрған жоқ, сондықтан тек қана квадратты қоя саламыз деген сөз. Б-да да солай, ішінде дәреже жоқ, тек сыртындағы квадратты ғана қоя саламыз. Осының қасына сыртындағы қалған көбейткіштерді тіркейміз. 27 a, b куб, c, көбейту a, b, c квадрат. Міне, бізде енді дәрежені орындап болдық. Келесі сан көбейткіштерді көбейтуден бастаймыз. Мынау 3-тен 2-ні квадраттаймыз. Теріс санды квадраттағанда оң сан шығатынын білеміз, 9-дан 4. Келесі сан көбейткіш бізде 27. Келесі сан көбейткіш бізде басқа жоқ, қалғандар әріптер. Енді a-ларды топтастырамыз. Мұнда a квадрат бар, яғни 2 дәреже бар. Мұнда a-ның тағы да біреуі бар, дәреже жазылмай тұрса, ол жерде 1 бар екенін айтқанбыз. Және мына жерде тағы бір a бар. Сонда мұнда a-ның 2-і бар, мұнда біреуі бар, мұнда біреуі. Барлығы a-ның 4 дәрежесі болды. Келесі b-ларды да осылай топтастырамыз. b-ның мұнда 2 дәрежесі бар, мұнда 3 дәрежесі бар, мұнда тағы да 1 дәрежесі бар. Сонымен мынау 2, мынау 3, мынау 1 бәрін қосқанда b-ның 6 дәрежесі шықты. Келесі c-да да солай. Мұнда c-ның біреуі бар, мұнда 2-і бар. Сонымен c-ның 3 дәрежесі шықты деген сөз. Ары қарай мына жердегі 9-дан 4 пен 27-ні көбейтуді білеміз ғой. Қысқаратын қысқартамыз, және қалған жауапты мына жерге өз қолдарымен жазасыңдар. А-ның алдында неше коэффициент шықты мұнда, А-ның дәрежесі мұнда, Б-ның дәрежесі мұнда, С-ның дәрежесі мұнда, ары қарай жаза қоясыңдар.
Келесі амалда мына бір мүшені екі көбейткіштің көбейтіндісі түрінде көрсет, өрнектерді сәйкестендір дейді. Минус 20х куб y квадрат z 5 шығу үшін, мысалы бірінші тұрған мына минус 5х квадрат y z 3 дәрежені мыналардың қайсысына көбейтеміз. Енді минус 20 шығу үшін минус 5-ті 4-ке көбейтеміз, яғни 4 үшеуінде де тұр екен. Келесі x куб шығу үшін мына x-тің екеуі бар, x-тің біреуі жетпей тұр бізге, дұрыс па? Яғни мыналардың ішінен x-тің біреуі бар аламын деген сөз. Сол сияқты y-тің мында екеуі шығу үшін мында біреу бар, y-тің тағы біреуі жетпейді. Z 5 дәреже шығу үшін мында z-тің үшеуі бар, z-тің 2 дәрежесі жетпейді. Сонда міне мынаумен мынаны топтастыратынымыз белгілі болды. Тура сол сияқты қалған мына екі көбейткіштерде де тура осы сияқты жетпей тұрған сан көбейткішті де жаңа x-тарды да y-тарды да z-тарды да дәл осылай топтастыру арқылы орындау керек. Мына тапсырмада 3a куб b квадрат 5-ке тең болса, дейді 5a 6 дәреже, b 4 бір мүшесінің мәнін тап дейді. Енді қарап отырсаңдар, a 3 дәреже, b квадратты мен мына жерге жазып көрсетейін. a-ның 3 дәрежесі, b-ның квадраты. Мынаған қандай амал орындағанда, мына жердегі a-ның 6 дәрежесі, b-ның 4 дәрежесі шығады. Енді қарап отырсаңдар, мынаны квадраттағанда емес па, дәрежелер көбейтіледі, яғни 3 пен 2-ні көбейтіп a-ның 6 дәрежесі шығады. B-ның мына квадрат мен мына квадрат көбейтіледі де 4 дәреже шығады. Сонда міне, яғни мынау өрнекті квадраттау керек деген сөз. Бізде алдымен мына бір 3 деген коэффициент бар еще, ол 3-ті мына жаққа шығарып жіберу керек біз. Яғни мына өрнектің өзін квадраттау үшін, мен мына жерге квадратты алып тастай тұрайын пока. Мына өрнектің өзін табу үшін біз мына жақта тұрған 5-ті анау жаңағы сол жақта тұрған 3-ке бөліп алу керекпіз. Енді барып мына жерде мынаны квадраттаған кезде, онда мынау 3-тен 5-ті де квадраттаймын деген сөз. Не мынаны квадраттайсыңдар, 3-тен 5-ті квадраттайсыңдар, сол шыққан санды жаңағы мына өрнектің орнына қоя саламын деген сөз. Және мына жердегі 5 бар бізде. Мынаны квадраттаймыз, сосын мына жауапты мына жерге жазу үшін, міне мына бір 5 тұр ғой, мына 5-ті көбейтеміз, міне мына жерде шыққан санға. Тең деп осы жерде шыққан санды мына жерге бөлшек шығатындығын айтып тұр, бөлшек түрінде көрсетіп тұр. Осы бөлшекке апарып жаза қоясыңдар. Алыбында не шықты өздерің есептегенде, бөлімінде не шықты, соны жаза қою керек. Келесі тапсырмада көбейтуді орындап бос орынды толтыр дейді. Бұл жерде де ешқандай квадрат, дәреже жоқ, жақшаның сыртында. Сондықтан жаңағыдай сан мен санды, әріп пен әріпті, яғни x пен x-ті, y пен y-ті, z пен z-ті топтастыру керек деген сөз. Минус 16 мен 4-тен 1-ді көбейтіп аласыңдар. Яғни бұл жерде қысқартуға болады, қысқартамыз да, қысқарғаннан қалған міне мына x-ің алдындағы бос клеткаға жазасыңдар. X-тің дәрежелерін біріктіреміз. Мында ішінде сыртында 3 дәреже тұр, ішінде n дәреже тұр. Ортада көбейту болғандықтан ол 3 дәреже мен n дәреже қосылу керек, міне мына жерге қосу n тұр, демек мына жерге жаңағы 3-ті жазу керек деген сөз. Келесі y-тің дәрежелері, сыртында m тұр, ішінде 5 минус m тұр. Яғни m-ге 5 минус m-ді қосасыңдар, ары қарай m-дерді біріктіресіңдер, қалған дәрежені бос клеткаға жазасыңдар. Z-ті де солай, мында n плюс 3 тұр, мында n минус 2 тұр, n минус 1 тұр. Яғни n-дер мен n-дерді қоса аласыңдар, бос мүше мен бос мүшені қосып, тоже мына жерге жазамыз. N-дерді қосқанда n-нің алдында қандай коэффициент шығады? Мына жерде n өзі тұр дайын. Мына бос клеткаға жазамыз, плюс бос мүшені мына n-нің артына жазасыңдар деген сөз. Келесі, мынау бізде соңғы 9-шы тапсырма екен. Тікбұрышты параллелепипедтің ені 4-ті дейді. Енін біз әдетте c деп белгілейміз ғой, b деп белгілейміз ғой. b тең 4-ті дейді. Келесі ұзындығы бізде a ғой. Енінен 2 есе артықты. Есе артық десе, мынаған көбейту керекпіз, яғни 4-тіні 2-ге көбейтеміз, 8-ді болады. Келесі биіктігі ұзындығынан 4 есе кем дейді. Ұзындығы бізде мынау ғой. Есе кем десе бөлу керек, 8-діні 4-ке бөлеміз, сонда бізде 2-ді қалады. Бізден көлемді сұрап жатыр. Алдымен көлемді тауып аламыз, өйткені осының көлеміне тең болатын кубтың қырын тап дейді. Көлем дегеніміз ол үш өлшемнің көбейтіндісі ғой, яғни 4-тіні, 8-діні, 2-діні мына жерге көбейтіп аласыңдар, үшеуін. Одан кейін тауып болғаннан кейін бізге кубтың қырын сұрап жатыр. Кубтың көлемі ол бізде а куб деген формуламен берілетін еді ғой. Келесі бізде а-ны сұрап жатыр. Яғни ана жердегі алдындағы бірінші көлемді тапқан сан нешенің кубы болады? Сол санды мына жердегі жауабы деген жерге бос клеткаға өз беттеріңше жаза қоясыңдар. Сонымен балдар, бүгінгі 9 тапсырмаға толық түсініктеме бердім. Видеоны мұқият тыңдап, одан кейін барып черновикке есептеп, келесі барып онлайн мектептегі жаңа экранның бетінде жұмыс жасауларын сұрайын балдар. Онда бүгінге түсіндіретінім осы, пайдасы тиеді деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.